Оңтүстік Қазақстанда осыдан 1000 жыл бұрын салынған монша табылды. Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының мамандары бұл олжаны 10-шы ғасырдағы Самани кезеңіне жатқызып отыр. Хан қорған археологиялық ескерткіш маңайында табылған көне ғимаратты тілшіміз Нұрбек Байбосын көзбен көріп қайтты. Осыдан 1000 жыл бұрын салынған бұл монша біздің заманымызға дейін жақсы сақталған. Археологтардың айтуынша монша 5 бөлмеден тұрады. Қазба жұмыстары кезінде моншаның жылыту жүйесі, яғни екі жуынатын бөлмесі мен буы мен қыздыру бөлмесі табылған. Монша табылған мекен 6-8 ғасыр аралығында түркі қағанатының қаласы болған. Кейін келе 9-12 ғасыр тұсында бұл жерге Самани және Қараханиттер тұрақтаған. Ал шығыс моншасының жылыту жүйелері ежелгі римдік үлгіде жасалыпты. Археолог мамандар ирандық ұсталардың да қолтаңбалары болуы мүмкін деп топшылайды. Бұндай ғимараттар, моншалар тек қана қалалардың ішіне салынған. Және де осындай ғимараттың ішінде қасында мешіт болған. Болашақта оны қазып қазір табамыз деп армандап отырмыз. Қазба жұмыстарының қазір 90% аяқталған. Архитектуралық ғимараттың табылуы осы қалаға қатысты маңыз деректерді нақтылауға септігін тигізбек. Кейбір жазбаларда бұл маң Маданкент шаһарының орны деп көрсетілген. Ал елімізде осы сынды моншалар көне Тараз бен Түркістан қалаларының орнынан да табылған. Ол жақта да дәл осындай көлем жағынан осындай шағын бөлмелер и жылту жүйесі де осыған ұқсас болып келіп табылады. Моншаға ертеде бірнеше рет жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Мұны мамандар зерттеу нәтижесінен байқаған. Келешекте көне құрылыс туристік орынға айналуы да ғажап емес. Ол үшін қажетті инфрақұрылым жасау көзделген. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов. Қорытынды жаңалықтар, Оңтүстік Қазақстан облысынан.